Ассалому алейкум, қадірлі ағайын. Өздеріңізбен бірге ғибрат бағдарламасы. Ғибрат дегеніміз араб тілін аударғанда өнеге, үлгі, сабақ дегенді білдіреді. Өткенімізден өнеге алып, болашағымызға барлау жасап, бүгінгі күннің өзекті мәселесін тілге тиек етіп, хабарымызды бастайық. Ғалымдардың болжамы бойынша осы 100 жылдықта жер бетінде 5 тіл қалатын көрінеді. Қазақ тілі сол 5 тілдің бірі болып қала ма? Өзге ұлтқа сіңіп кетпеу үшін не істеу керек? Сараптап, саралап көрсек, сақтанудың бір жолы тасқынды демография екен. Дана халқымыздың бұлақсыз көл су алады, баласыз ел су алады деген сөзінің астарында осы мәселе жатыр. Сонымен бүгінгі өрбітер өзекті әңгімеміздің тақырыбы. Бүгінгі айтар әңгімеміз кейбір себептермен балалы бола алмай жүрген отбасыларға байланысты емес. Оларға үйлерінде сәбидің үні естіліп, бесіктердің тербелуін Алла нәсіп етсін. Біздің айтпағымыз Құдайдың бергенін алғысы келмей, берекесін кетіріп жүргендерге байланысты. Жалпы береке деген сөзді көп қолданамыз, бірақ бесігі интернет, тәрбиеші түнгі клуб, тілі теңге деп шыққан балаға береке деген сөздің мағынасын түсіндіріп көрдіңіз бе? Әне тұр ғой деп айта салайын десең, көзге көрінбейді. Мә, қалтаңа салып ал дейін десең, қолға ұстатпайды. Берекесі кетті, берекесі қашты. Мынау бір берекесіз екен дейміз. Ал тілек айтқанда Алла берекесін берсін дейміз. Біздің дана халқымызда мал жаныңа береке берсін дейді. Я болмаса, бір істі істеп атқан болса, арты берекелі болсын деген сөздер айтылып атады. Ал енді осы жерде береке сөзінің мағынасы не? Береке сөзі бір нәрсенің аста төк көптігін емес. Сол нәрсенің адамға жұғысты болуы, пайдалы болуы, арты үзілмей келіп тұруы, ол нәрсені береке деп айтады. Мысалға қарасаңыз, бір үйде мал мүлік бәрі бар деп айтайықшы. Мал мүлік, я болмаса бала шаға, бірақ қарап отсаңыз, не ол анасын, әкесін тыңдамаса, не анасының бетінен алып тұрған болса, ол үйде қандай береке бар? Қарасаңыз, мал дүние бар, байлық бар. Ал бірақ бір отбасын қарасаңыз, кедей болуы мүмкін, еш нәрсесі де жоқ, бірақ анасын алақанына ұстап отыр. Әкесінің айтқанынан шықпайды. Береке деген осы нәрсе. Береке баса бірлік. Берекені көптен тілеме, бірлігі мол көптен тіле. Берекеге байланысты осындай көп деген мақал мәтелдер, нақыл сөздер бар. Әр мәселеге байланысты жекелеп таратуға болады. Дегенмен де бүгінгі тақырыбымыз бесікке, яғни балаға байланысты болғандықтан, бесігі бар үйге береке қалай келетіндігіне тоқталайық. Қаратал ауданы Қарашеңгел ауылының тұрғыны Жібек Ахметова 19 жасында тұрмыс құрып, 10 перзент сүйген батыр ана, бүгінде өсіп өніп, немере шөбере көріп отыр. Жолдасы Боранбай өмірден ерте озды. 37 жасында 10 баламен жалғыз қалды. 10 бала тудым. 77 жылы күйеуім сентябрьдің 25-інде наряд жауып отырып, қайтыс болды. Учетчик болатын. Содан айтыр, ең соңғы балам 4 айлық мынау. Алды 18-де бір қыз күйеуге шықты, оның құдалығына да барған жоқ. Күйеуім қайтыс болғаннан кейін жан бағу керек, балалар жас қой. Сонда Дәндібаев Иманберлінің әйелі директор школда, Тенманда. Сон кейін мен техникаға бардым, қайтым мен. Сонан арқама таң балам техника болдым. Техника болып, сонда ақша жоқ онда. Сонда 70 теңгеге істейм, 70 теңгеге. 70 теңге деген ол уақытта я. Мана соны мен айтыр, балалар нет, үйтіп-үйтіп мал ұстадым. Көп жуа салдым, бейнет көрдім. Үстенке көмек сұрап, өкіметке барғам жоқпын. Я, сол уақытта барғам жоқ онда, білмейміз оны. Енді қазір түк көрмегенде отырым демалып балалардың ішінде. Береке деген не деген сауалдың жауабына Жібек апамыздың 70 сом жалақысы деп айтар едім. Сол 70 соммен 10 баланы өсіріп жеткізді. Ешкімге қолын жаймады. Мен көп балалы анамын деп міндетсінбеді. Барға ырза, жоққа сабыр етті. Сол азғандай тапқан қаржысы 10 баланың тамағына да, киіміне де жетті. Қалай дейсіз ғой? Алла сол азғантай ақшаға берекесін берді. Әр баланың несібесін өзі берді. Бүгінде миллиондап тауып жатса да жеткізе алмай жүргендер көп. Оның астарында берекесіздік деген дүние жатыр. Мынандай бір дәрі бар біз. Марганцовка дейді оны.
ол дәрінің кішкентай бір түйірін ғана алып, бір ыдыстағы бір банк суға салып кеп, бір түйірін салып кеп жіберетін болса, ол қып-қызыл болып түседі. Егер де соны шайқап кеп жіберетін болса, құлым бір банкі бірақ қызарып шыға келеді. Тура сол сияқты бір адам адал еңбек етуі мүмкін. Қараш, еңбек етті, пайда тапты. Ал енді осыған бір кішкентай арам дүние түсіп кетеді кейде. Қандай дүние? Яғни ішімдік, я болмаса құмар ойынға салынып, не болмаса біреудің көз жасына қалып пара дейміз ба, қандай да бір тараздан жеуі мүмкін. Бұл жаңағы банкіге түскен кішкентай бір тамшы марғын соқ сияқты түсіп қана кетті. Ал енді оны не істейсіз? Бала шағаңызға келесіз, қонағыңызды шақырасыз, бұл айланды. Айланып кеп қалған кезде арам дүние бүткіл тапқан табысыңызға араласты және оның берекесін алып қойды. Берекесі кеткен ауылдың айтқаны өсек болар, аңдығаны төсек болар. Берекесі кірген ауылдың айналдырғаны шаруа болар, еккені тары, жегені жарма болар. Сонымен берекеге байланысты ойымызды айттық, бесігімізге оралайық. У меня сестренки пять, у меня братишки пять, мамам тағы екі қабат, откуда маған шоколад деп өткен ғасырдың соңғы жылдарында одаққа танымал әннің негізінде айтылған әзілді асабалар тойларда әлі де айтып жүр. Бес інісі, бес қарындасы бар, өзімен 11, анасы 12-ге аурайық қазақ семьясы бүгінде бар ма? Өз басым кездестірмедім. Бір қарағанда езу тартуға да жарамайтын арзан қол әзіл. Көп балалы отбасында туылып, бар мен жоқтың қадірін біліп, шоколад емес, жай карамельдің өзін мерекелерде ғана көрген аға буын болмаса, ішкен алдында, ішпеген артында тәттіні талғап жейтін жастар бұл әзілге күле қоймайтын анық. Жалпы кез келген әзіл өздігінен туындамайды. Әр әзілдің астары бар, және оны керек арнаға бағыттап отыратын адамдар болады. Бұл сонау 80-ші жылдары қазақтар көбейіп кетпесін деп арнайы ойлап табылған әзіл болатын. Өзімізге өзімізді мазақтатып қойған осындай әзілдер қаншама. Менің ұлым 1985 жылы дүниеге келді. Сол жылдары күн жылынып, көктем келе балалар аулаға шыққанда азан-қазан болып кететін. 91-ші жылы Мағжан Жұмабаев атындағы қазақ мектебіне бардық. Бүгін айтсаң аңыздай, естісең ертегідей. Бірінші сыныпқа келген балалардың көптігінен әрқайсысы 30 баладан 13 сынып ашылыпты. Бұл бір ғана мектепте, қаладағы басқа мектептердің де жағдайы осындай болатын. Сол жылдары кеңес үкіметі Қытайдағыдай шектеулер қоймаса да, семьяны жоспарлау деген бағдарлама жасап, көп балалы болу қажет емес деген сенімді санамызға жайлап сіңірді. Көп бала туып, қайыршылықты көбейтіп не керегі бар? Шамаңа қара, бір баланы оқытып жеткіз деген насихат жүрді. Көшеде, мекемелерде, автобустарда плакаттар ілініп тұрды. Дұрыс екен дейтіндер де табылды. Дегенмен де аш отырып қонақ жоқ деп арыппыз, балалы үйді базар қып демалыппыз деп Шыбан ағамыз айтқандай, баласыз үйді қомазар санайтын қазақтың басым бөлігі бұл бағдарламаға бағына қоймады десек те, жыл санап ауладағы балалардың шуы бәсеңдей бастады. 80-ші жыл емес болды, тіпті сол 70-ші жылдарда біздің заманымызда да на мемлекеттік қызметкерлердің арасында осындай үрдіс пайда болды. Сол кезде қызметте болған адамдар мен қазір сөйлесе қалсаң, бірден екіден артық баласы болмаған. Ары кетсе үшеу ғана. Сол 70-80 жылдары осындай бір қалыптасты. Сонда өзімізді жасымыз ғой, сонда айтады, қыз туса, шіркіна енді бір ұл тусам болды. Ол туса, бір қыз тусам болды деген үрдіс пайда болды. Ол әрине бізге енді бесенттен белгілі ғой, көршіміздің келген идеология еді ғой сол. Тәуелсіздік алған алғаш жылдардағы экономикалық қиыншылықтар қой егіз туса бір жусан айыр өсет деген бұрынғылардың сөзінен әр сәбидің аладан бұйырған өздік несібесі болады деген ұғымнан алыстатып жіберді. Нәтижесінде көп баланы асырау қиын, жағдай жоқ деген сылтауды алдыға тарта бастадық. Кез келген тіршілік иесін алыңызшы, құсты аласаңыз, бір торғайды аласаңыз. Бір торғай 10 жыл өмір сүруі мүмкін. Ал енді ол жылына жоқ дегенде 4 балапан дүниеге әкеледі. Оның белгілі кәсібі жоқ ол торғайдың. Бір жерден қайдан дүние табам деген ертеңгі оның мақсаты жоқ. Бірақ жылына 4 балапан, 10 жылда 40 балапан дүниеге әкеледі. Бірақ ешқандай қайғырып жатқан жоқ. Ал енді біздің керісінше сол сипат бізде болу керек еді. Тәуекел түбі жел қайық өтесің де кетесің дейді дана халқымызда. Бұл дүниеге бір ұрпақ бала келген болса, оның ризығын Құдай тағала қоса беретін біз өте жақсы білеміз адам баласы. Бірақ құс құрлы тәуекел ете алмаймыз.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде былай деп айтады. Егер кімде-кім Аллах Тағалаға шынайы тәуекел ететін болса дейді, мен оны құс сияқты қылам дейді Аллах Тағала айтады. Құс сияқты қылам. Құс ұясынан аш шығатын болса, ұясына тоқ келеді дейді. Көрдіңіз бе? Ол тәуекел етті. Ертең не істейін бұл балапанды? Қайтып асыраймын, қайтып жеткіземін деп ойланып тұрған, қайғырып тұрған бірде бір құсты көрген жоқпыз. Соларды өсіріп жеткізеді. Және келесі жыл үшін ол ойланбайды, қайғырмайды. Ол Құдайға тәуекел еткен. Ал енді біз адам баласы Құдайдан ризық бар екенін біліп тұрмыз. Харам қылып жаратқан доңыздың өзіне Аллах Тағала ризығын берген болса, қолыңды жайып сұраған болсаң, бізге неге бермесін Аллах Тағала? Беретінін біліп тұрмыз, бірақ біз жүрегімізде сол нәрсені орнықтыра алмадық. Әлі күнге дейін біз аузымыз айтады, бірақ жүрегімізде жоқ. Мемлекеттің құндылығы бұл адам ғой. Ал адам қайықтан өседі, адам баладан өседі ғой. Атам қазақ баяғыда айтқан, балалы базар, баласы құмазар деп. Сонан кейін бесік тербеткен үйде береке бар, а бесік кеткен үйде береке қоса кетеді деген. Қазақтың тағы бір керемет жақсы сөзі бар, бір қоз туса, бір түп 90 асық шығады дейді. Ол деген сөз, туған бала өзінің нәсібесімен туады. Сен оған қам жемей ақ қой, Алла Тағала өзі саған береді деген сөз ғой. Солай емес пе? Мысалға дейінші, мен бес балам бар. Оның ризығын мен тауып беріп жатырмын деп мен айта алмаймын. Мен себепкермін. Мен арқылы табылып жатыр. Балаларым мен арқылы ішіп жеп жатыр. Мен өліп қалсам ше? Мен өліп қалуым мүмкін ғой. Мен өлген болсам мен артынан балаларым бес балам қырылып өліп қала ма? Өлмейді олар. Олар да өседі, олар да жетіледі. Көрдіңіз бе? Демек біз бұл жерде тұрған себеппіз. Қорқатын түкте де жоқ. Қазіргі қарасаң, мына заманда қорқу деген ол тіптен ұят нәрсе. Кезіндегі әкелеріміздің заманын аласаңшы, аталарымыздың кезі. Зейнетақы деген болды ма мысалға? Бір жерден белгілі кәсіп істеп, соның айлығын күтіп отырған кез болды ма? Жоқ қой. Бір малдың соңында ғана жүрді емес пе? Ол дана халқымызда айтады, малым көп деме, бір жұттық дейді. Ертең ол бір Аллах Тағала қысты жай ғана 2 айға ұзарта салатын болса, сол малы әумин Аллаху акбар жоқ болуы да мүмкін ғой. Бірақ қандай тәуекел? Әр үйде қанша баладан болды? Жоқ дегенде 8 бала, 10 баладан болды. Көбеймесек, көсегеміз көгірмейтін ата-бабамыз жақсы білген. Ғасырлар бойы соғысып, жан беріп, жан алған бабаларымыз шайқастан кейін жұрттан бала жинап, қонысын көбейткен. Кең байтақ жерін қорғап қалу үшін осындай амалдарға барған, жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған. Білімі жоқ болса да көріпкел қарияларымыз демография деген ғылымды жақсы білген. Көсеуің ұзын болса қолың күймес, ағайының көп болса ешкім тимес. Майқы би. Ақтан бері қыраудыңда сөз бар емес пе ке? Баяғының жастары үйленбей жатып ақ, баланы армандаған, баланы керемет болған армандаған. Мына бір сөзге назар аударыңызшы. Елден елді аралап, тектіден текті саралап, бегімнің қызын айттырып алар мекемін. Кезінен беріп баланы демінен бітіп әуленің. Шапағы тиіп шуақтың артылып тұрса өзімнен. Осын шама дәулетті көтеріп жүре алар мекемін дейді. Үйден бүгін жас жігіттер айтады. А қазіргі біздің жастарымызда сондай арман бар ма? Әйел екіқабат жігіттер армандай ма? Әй, мен ойлайым, осы мына менің келе жатқан дүние есігін ашайын деп өсіп жатқан мынау ұрпағым сондай болып тұрса екен. Елдің жұрттың сөзін сөйлейтіндей керемет болып тұрса екен деп армандамайды ешкім қазір. Екіқабат па? Әйтеуір бір күн туады ғой, ел туып жатыр ғой дейді. Ал жаңағыдай өткір балалар, керемет балалар қаяқтан шығады? Осындай армандағаннан шығады. Бүгінде кәрі құрлық деп айтып жүрген Еуропа осы мәселеге уақытысында көңіл бөлмегендіктен қазір жаппай қартаюда. Франция, Германия мемлекеттері халық құрамын өзге ұлттардың есебінен ғана көбейтіп отыр. Ал Швецияда босанған әйелмен қатар оның күйеуіне де 3 жылға демалыс береді. Қосымша жалақы төлейді. Бұған да мемлекет халық санын көбейту үшін амалсыз барып отыр. Қазақстан 2 миллион 717 мың шаршы шақырым аумақта жатыр. Жалғанның жартысында кең байтақ жеріміз бар.
Мысал ретінде қарайтын болсақ, бір шаршы шақырымға Монакода 16620, Сингапурда 6389, Жапонияда 340, Ұлыбританияда 244, Үндістанда 318, Өзбекстанда 57, Ресейде 9, ал Қазақстанда 5 адамның келеді екен. Бұл көрсеткіштің төмендеп кеттеуіне кім кепіл? Иық тіресіп сыйсалмай жүрген мемлекеттер жерімізге қызықпасын қайдан білдік? Ал саны кенеусіз жұрттың күші қашанда басым болатыны бесенеден белгілі. Олай болса, көп балалы болу отбасына да, отанға да тиімді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде былай деп айтады: "Сендер үйленіңдер, көбейіңдер. Сендердің көптіктеріңді қияметте мақтан тұтам" деп айтқан. Көптіктеріңді. Көрдіңіз бе? Біздің басқа дүниемізді айтып жатқан жоқ. Сендердің көптіктеріңді, көп болып өскенің, үмметіңнің көп болғанын қалаймын деп айтады. Не үшін? Өйткені қараңызшы, мысалға, қубас болып өмір сүрген адам, қубас жеке өзі ғана өмір сүрген болатын болса, ол адам мына жақтан соғыс болып жатсын, мемлекеттің бір жағы қырылып жатсын, қандай, ол адам қиналмайды. Ол сөмкесін жинап алып кете беруі мүмкін, басқа мемлекетке кетіп қалуы мүмкін. Ол кім үшін қорқады? Ал енді көп болған адам ше, бала шағаң бар, бірінші тыныштықты қалайсың. Ей, осы балалар аман болса екен, тыныш болса екен, заманымыз тыныш болса екен. Кім үшін айтып жатсыз? Бала шаға үшін айтып жатсыз да. Сол себепті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, кімнің отбасында көп балалы болған болса, ол автоматты түрде отанын ойлайды. Отан отбасынан басталады деп дана халқымыз айтады. Отан отбасынан басталатын болса, кімнің үйінде бала бар, ол автоматты түрде отанын ойлайды. Бітті. Осылар аман болса екен, заманымыз тыныш, еліміз аман болсын деген сөз. Ал енді жалғыз болатын болса, ол кімді ойлайды? Кім үшін дұға қылуы мүмкін ол? Оған отанның қажеті не? Ол отбасы жоқ болған болса, отанды айта ала ма? Отан жайында бір ауыз сөз. Сондықтан да ең бірінші көбею жағын ол шариғатымыздың талабы деп айтсақ дұрыс болады. Бір баласы бардың шығар шықпас жаны бар. Екі баласы бардың өкпе бауыр жалы бар. Үш баласы бардың Бұқарда құты, Қорасанда қолы бар. 1991 жылы біз тәуелсіздігімізді алған кезде Қазақстан халқының саны 16 миллион болыппыз. 16 статистика бойынша 16 миллион болды. Көрші мемлекет өзбек халқы 18 миллион болды. Ал енді біз қазір тәуелсіздігімізді алғанымызға 29 жыл болды ғой. 29 жылдың ішінде Қазақстан халқының саны 17,5 миллион болып тұрмыз. Солай ғой. Әлі 18-ге жеткен жоқпыз. 17,5. Оның өзінде тәуелсіздігімізді алғаннан кейін шекараның есіктері ашылды. Моңғолия, Қытай, Түркияның есігі ашылды. Сол жақтан келді қандас бауырларымыз. Соныменен әйтеуір өсім жоқ, бір орында тұрмыз. Көрші мемлекет Өзбекстанды аласаңыз, қазір 36-38 миллионға барып тұр. Екі есе өсіп кетті. Бесігі жоқ елден қорқамын. Бауыржан Момышұлы. Ағылшын публицисі Джон Рескин: "Егер күнәдан пәк, періштедей таза бөпелер үнемі туылып отырмағанда, бұл әлем қандай қорқынышты болар еді" деген екен. Ал ислам ғалымдары: "Егер отбасында кем дегенде 5 жылда бір сәби туылып отырмаса, онда үй ішінде ұрыс-керіс көбейіп, дастархан басын берекесіздік жайлайды" дейді. Бұл жерде немере шөберелерге байланысты да айтылып тұр. 70-80 жылдары 1-2 баламен шектелгендер көп болды деп айттық. Сол ата-аналар бүгінде немере шөбере сүйетін жасқа жетті. Арман ішінде, бармағы тісінде кетпеді ме деген сұрақ туындайды. Өкінеді. Өкінбектік солар айтады. Сол кезде бізді ақыл беретін адам болмады ғой дейді. Бізге ақыл айтатын адам болмады ғой дейді. Тіпті әуелі бір керемет қызмет істеген адам теле дидардан айтты ғой. Нем бар еді карьера қуып. Қазір жалғыз қалған сол кісі әлі бар сол кісі. Сіз де көрген шығарсыз. Сонда маған ақыл беретін адам болмады ғой дейді. Көрдіңіз ба? Біз тал шаңырақтың астында туып, тал бесікте жатқандардың соңымыз депті Әбіш Кекілбаев. Одан бері де біраз заман өтті. Қазір қазақтығымызды танытар қасиетті де құтты тал бесікке таңылмай, бесік жырын естімей өскен балалар көп. Қазақылықтан хабарсыз, ұлттық ұстанымға жүре қарайтындар осы бесіктен алыстап кеткендер. Төлеби бабамыз жау шауып босқан елдің ішінде бесік арқалап бара жатқан келіншекті көріп, баланың бесігі кең дүниенің есігі деген екен. Бала бесік жырын тыңдағанда оның ажар көркіне жауап беретін гармондар жақсы жетіледі. Яғни сұлу, ажарлы болуына әннің әсері бар. Биік асқар Шыңғыздан "Қарагөз сәби бөбегім, аса берсін өнерің, батыр болып өсе бер" деген сияқты бесік жырын айтқанда ананың көңіліндегі асыл мұраттар, арман тілектер баланың болмысына дариды. Бұлақтар
бәрі сені тербетіп, аяласын күн нұры. Баладағы невроз ауруының алдын алу үшін бесік жырын тыңдату керек. Академик Бехтеров. Бесік жырын тыңдау мидағы нейронның дұрыс дамуына түрткі болады. Психолог Леутин. Көп балалы болудың тағы бір жақсы қыры, әйел адам көп балалы болған сайын жүрегі жұмсарып, аналық асыл қалпын ұстап тұрады. Негізінде ауру деп айтылмайды. Бұл қазір физиологиялық процесс дейді. Яғни бұл өмірде болу керек болып отырғаннан кейін, ол әрине оның жаңағы әйел адамның организмінде бұл физиологиялық процесс бір жағынан бәрібір бір өзгеріс болады ғой. Өйткені оның организмінің ішінде екінші бір толыққанды организм дүниеге келеді. Ол сол жерде бір кішкентай ғана клеткадан басталып, 9 ай бойы өсіп, 3-3,5 килограммдық қолаяғы бар, жаңағы дені сау бала болып туылады. Соны жаңағы 9 ай бойы сол баланың өмірін ұстап тұру үшін оның органдары барлығы соған жұмыс жасайды. Және әрбір клеткасынан бастап бүкіл жаңағы белгілі негізгі органдарына шекін бүйрегі бар, бауыры бар, жүрегі бар, қан айналу жүйесі бар, миы бар, барлығы сол жаңағы процеске қатысады. Және бір негізгі орган жаңағы гормон бөлу жүйесі, эндокриндік жүйе дейміз ғой, ол түгелімен жаңағы қатысады. Сосын кейін жаңағы баланы туып болғаннан кейін енді айналасы 1,5-2 айдың ішінде жаңағы органдар қайтадан өзінің бұрынғы қалпына келеді. 8 бала туа ма, 10 бала туа ма, ол жүкті әйелдің организміне ешқандай да бір кері әсері или бір қатерлі әсері болуы мүмкін емес. Ұрпақ ұлттың келешегі, ұлттың келешегіне де, өз денсаулығына да немкетті қарап жүргендер бар. Әйел адамның денсаулығына жүктілікті өзу үлкен зиян келтіреді. Қазіргі тілмен айтсақ, аборт жасату. Бүкіл ағзасы, санасы жатырдағы жұдырықтай жаратылысқа жұмыс істеуге бейімделіп, бәр күш-қуатын солай қарай төге бастаған кезде, барлық процестің үзіліп қалуы, бөгетті бұзған тасқындай ағзаның басқа бір жерін бүлдіріп кететіні анық. Аяқ астынан алып тастағаннан кейін жаңағы енді ғана дайындалып келе жатқан организмдегі әсіресе жаңағы эндокриндік жүйедегі өзгерістер бірден алмаса бастайды. Сол алмаса бастағаннан соның на этом фоне тоже белгілі бір өзгерістер қалып қалуы мүмкін. Дін ғалымына ақыл сұрап ерлі-зайыптылар келіпті. Біздің 5 баламыз бар, 6-шы балаға әйелім жүкті. 5 баланы әрең асырап отырмыз. 6-шы баланы бағып жеткізуге шамамыз келмейді. Сондықтан 6-шы баламызды алдырып тастасақ бола ма деп сұраған екен. Егер де асырай алмаймыз десеңдер, әрине болады деп жауап беріпті ғұлама. Ерлі-зайыптылар қуанып, иықтарынан ауыр жүк түскендей жеңілденіп кеткелі жатқанда, үлкен балаларының жасы неше деп сұрапты ғалым. 15-те дейді, сәл абдырап қалған екеуі. Олай болса, сендер былай істеңдер. Сендер 6-шы баланы аман алып қалыңдар. Ал асырауға шамаларың жетпесе, бірінші балаларыңды өлтіріңдер. Ол енді 15 жыл болса да өмірді көрді ғой, ал жарық дүниені көрмеген баланың не жазығы бар деген екен. Яғни аборттың күнәсі адам өлтірудің күнәсімен бірдей дегенді меңзеп отыр. Бақытты отбасылар бір-біріне ұқсас келеді, ал әр бақытсыз шаңырақтың өзіне тән қиындықтары бар. Лев Толстой. Кейбіреу сол ұрпақтың келуіне тиіп тастауы мүмкін де, мен келешекті асырай алмай қалармын деп. Құранда Аллах тағала айтады, сендер келешектен қорқып дейді, келешек кедейліктен қорқып, дүниеге ұрпақтың келуінен сақтанбаңдар дейді да, тыймаңдар дейді, кеспеңдер деп айтады. Бұның ішінде бәрі жатыр. Мысалға біздің қазір кезде жаңағы баланы алдырып тастауы, немесе алдын ала сақтануы, сақтану бір жерде ғана рұқсат етіледі. Егер де ол әйел адамның былайша айтқанда денсаулығына нұқсан келтіріп оған өлімге апаратындай болса ғана рұқсат етіледі. Ал қалған жағдайда ол рұқсат емес. Бұл жерде Құдай тағаланың беретінінен өзін алып қашып тұрған болса, ол адам біріншіден тәуекелсіз, екіншіден қорқақ, үшіншіден өзінің айтқанына жүрегі сенбеген адам. Ол адам өмір бақи қорқып өтеді.
қазіргі кезде алдымен жағдайымды жасайын, баспанам болсын, көлік алайын, дұрыс жұмысқа орналасайын деп үйлену мәселесін кейінге қалдыра беру дәстүрге айналып барады. Оның үстіне үйлену оңай, үй болу қиын деп үйленбей жатып үйленуді қиындатып қоямыз. Бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақжаулық дегенді жылы жауып, баспананың жоқтығын, жұмыссыздықты, қаржының жетіспеушілігін алға тарта береміз. Сонда үйленіп балалы болу байлардың ғана мүддесіне тиесілі ме деп ойланып қаласың. Үйленетіндердің үрейін алатын келесі кедерге бала бағу. Тағы да сананы тұрмыс билеген көрініс. Сәбиге тамақ керек, киім керек деп алдын ала шығаршығынды есептеу. Нарық заманы кіріспен шығысты есептеуді үйретті. Бірақ бала бағуға кеткен шығынды үлемдеп үйіңізге береке кіргіземін деу бекершілік. Баладан қашу, берекеден қашу. Баланы шектеу қазіргі жастардың жұмыссыздыққа, соның кейін ақша құмарлыққа, дүние қоғыздыққа байланысты деп ойлаймын мен. Олар ана баланы асырағанына, балаға шығарған шығыннан көрі, олар әлгі соңғы маркадағы машина мінсе, евро ремонт керемет зәурім сарайда тұрса, коттеджде тұрса, соның кейін олар жаңағыдай өздерін өздер көрсетіп, тамақтың өзін мейрамханадан ішіп, қатарына қыр көрсетіп, қатасындағы ақшасын көптің соныменен бағалап жүр қазіргілер. Олар ұрпақты ойлап жүрген жоқ. Қазір ұрпақты бағалап жүрген жоқ. Қазіргі сананы билеп алған тағы бір жаман нәрсе біздің келіндерімізге кеп тіреледі. Келіндер сол бала туып, сол балаға жұмсағанша ана ақшаны. Әрбір тойға жаңа көйлек киіп барғанды мәнсап етіп қойды емес пе қазір? Мына жетте киген көйлекті келесі жеттегі тойға киіп бармаймыз дейді. Ол құлағы мен естіп жүрмін осыны. Ол не деген сұмдық? Өзім мысал үшін бір шапкіні тіккізген жұмысқа кіргенде сонымен пенсияға шықтық қой. Бір пәтені 3-4 жыл киетін біз. А қазіргілер қазіргі сезонға кигенде қайтып кимейді. Сондықтан да осының бір себебі қазіргі біздің жастарымыздың әсіресе келіндеріміздің санасын билеп алған дүние қоғыздық деп ойлаймын. Біз көп жағдайда көп балалы болу экономикалық жағдайға әлеңкедей жаланып тұрған әлеуметтік жағдайларға тікелей байланысты деп ойлаймыз. Солай деп есептейміз. Шындығында солай ма? Экономикасы дамыған әлеуметтік мәселелерін толықтай шешкен еуропалық мемлекеттерде де бұл мәселе мәз емес екен. Мына Бауыржан Момышұлының қазақтың қас батырының айтқан мынандай сөзі бар екен. Совет үкіметі орнағанға дейін қазақ қызын жазалаудың ең ауыр түрі оның бұрымын кесу болған дейді. Совет үкіметі орнағалы бері қазақ қызы өз-өзін жазалап келе жатыр дейді. Оны ешкім жазалап атқан жоқ. Тура сол сияқты қазір біздің мемлекет ешкім жазалап атқан жоқ. Біз өз-өзіміз жазалап атырмыз. Дүниеге келген әрбір баланың тәрбиесіне дұрыс қарамаймыз. Не істеп жатыр? Кішкентай ғана өрімдей қыздарымыз бесіктен белі шықпай тумай жатып, суырып алып, қоқыс жәшіктен тауып алып жатырмыз. Дәретханадан тауып алып жатырмыз, жолдан тауып алып жатырмыз. Не болдық бұның арты? Қайда баруы мүмкін сонда? Не болатыны белгілі, ұлттық тиянақ тұғырымыздан айырыламыз. Нәтижесінде ұлт ретінде құрып кетуіміз оп-оңай. Көп бала көлдеуде ойнайды, жалғыз бала жар жағалап жүреді. Көп бала көлдеуде ойнайды, жалғыз бала жар жағалап жүреді деген сөздің астарында көп дүние жатыр. Өйткені жалғыз баладан айырылып қалам ба деген үрей бір сәтте алыстамайды. Сондықтан ол үнемі жар басында жүргендей көрінеді. Жалғызым аман болса екен, бірі ұрып кеткен жоқ па, машина қағып кетпеді ме деген сияқты жамандықты көп ойлай берген соң, жамандықта жетіп келуі мүмкін. Екінші қыры, тапшылық, қатшылық дегендер өмір сүрудің небір тәсілдерін үйреткенмен жалғыз ағашты жағу қиын, жалғыз баланы бағу қиын деген ұлағатты сөзді ұмыттырды. Бір баласы бардың шықпас жаны бар, ал баласы жоқтың бұл өмірден алатын несі бар дейді. Қазақтың өзі осылай айтты емес пе? Сондықтан да мұндай нәрсе біздің өзіміздің облыста да көрнекті адамдардың жалғыз балалары опат болды ғой. Мен сон талайына куәмін. Артында ешкім жоқ. Жалғыз бала ылғи үрей мен қорқыныштың үстінде жүргендіктен оларға сондай нәрседе таяу тұрады ау деймін. Өйткені сол жалғыз көбірек кетеді ғой жар жағалайды. Демограф ғалымдар әр отбасында кемінде 4 баладан болуы керек дейді. 2 бала ата-ананың орнын басады, 1 бала табиғи апаттардың орнын толтырады. 4-ші баладан бастап қана халық санының өсуіне ықпал етеді. Алдана халқымыз 1 бала бал емес, 2 бала жарты бала, 3 бала бүтін бала деген.
осыдан қанша балаңыз бар екендігін пайымдап алыңыз. Бесікпен бірге келетін берекені экономикалық, әлеуметтік, саяси жағдайлармен қатар қарастырмай, әр адам санасында саралап, түсініп, жанымен сезінгенде ғана сөзсіз көбейеміз. Үйлеріңізде бесік жыр айтылып, береке кірсін. Бүгінгі айтпа қойымыз осындай болды. Аман сау болыңыздар.